Мейлі біреу сені дұшпан санасын, біреу саған жаман көзбен қарасын, сен оларға жақсы көзбен қарай сал, сонда олардан жоғарылау боласың. Бұл өмірде неше түрлі бар адам. Сен туралы білмей жатып жамандар, мына сені жек көреді, біліп қой, өзін жақсы көре алмайтын адамдар. Иә, сол үшін де өз өзіңді жақсы көр. Алдарыңнан шықсын десең жақсы жол, жақсы жанды жолықтырғың келсе егер, ең алдыңмен өзің сондай жақсы бол. Мейіріммен шуақ шашып маңайға, көмегіңді көрсете біл талайға. Мың арманнан аттап өту керексің, бір арманға жету үшін қалайда. Алдарыңнан шықса дағы қандай сын, қыран болып сыннан биік самғайсың. Кешіре сал, біреу сені ренжітсе, кешіргеннен кішірейіп қалмайсың. Тірлігіңе қарап тұрып таңдана, тіліндегі уын шашар сонда да, мына сені өсектейді отырып, қолдарынан түк келмейтін жан ғана. Елің үшін төгілсе егер ащы тер, жақсы адамдар еңбегіңді жақсы дер. Сені жақсы көрсін десең, барлығы ең алдымен өз өзіңді жақсы көр.